Я қазір әлеуметтік желінің дәуірі жүріп тұр. Виртуалды әлемнің көкжиегі күннен күнге кеңейіп келеді. Онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заң осы ортаны қауіпсіз әрі ашық түрде дамытуды көздейді. Жалған ақпаратпен күрес тетіктері қарастырылған. Ғаламтордың кереғар тұстарын бақылайтын заңды өркениетті елдер ертерек қабылдап қойған дейді мамандар. Тарын Сағитов тарқатады. Еуроодақ елдерінде онлайн платформаларға азаматтың ұлты, нәсілі, саяси көзқарасына қатысты ақпаратты өзінің жарнамасы үшін пайдалануға тыйым салынған. Жеке тұлғалар немесе әйгілі жұлдыздар әлеуметтік желіде тауар мен қызмет туралы ақпарат берсе, салық төлейді. Біздегі заңда бұл қарастырылған. Еуропада кәмелеттік жасқа толмағандарды алдап, арбау арқылы оның жеке ақпаратына қол жеткізетін сервистер мен компаниялар ғаламдық ақшалай түсімінің 6% мөлшеріне дейін айыппұл төлейді. Жастардың жыныстық қатынас сипатындағы бопсалауға ұшырауы жиелегеннен кейін қарт құрлық интернетті қалай қауіпсіз пайдалануға болады деп бас қатырды. Бірнеше заң қабылдады. Франция әлеуметтік желі мен сайттарда ланкестікке қатысы бар контентті бір сағаттың ішінде жоюды талап ететін құжатты бекітті. Германияда ұрыс керіс жанжал тудыратын ақпарат жариялағандардың IP адрестерін компаниялар билік органдарына беруге міндетті. Сондықтан жаңа заң сіздердің елдеріңіздегі интернет нарығын реттеуге қадағалауға, азаматтардың құқықтарын қорғауға септігін тигізеді деп сенемін. Әлеуметтік желілердің қызметін бақылау үшін алдымен онлайн платформалардың басшылығымен тығыз қарым-қатынас орнату қажет. Бұл халықаралық тәжірибе. 2018 жылы Германия желіні қолдану құқығы туралы заңды қабылдады. 2 миллионнан астам оқырманы бар медиа платформа жалған, қоғамға зиян келтіретін ақпаратты өшіруге міндетті. 2022 жылы Еуроодақ елдері цифрлық қызметтер туралы заңға қатысты ортақ келісімге келді. Құжатта әлеуметтік желге қатысты азаматтардың шағымы мен өтінішін қарау тетіктері пысықталған. Ұлыбританияда интернеттегі қауіпсіздік туралы заң жобасы қауымдар палатасында тыңдаудан өтті. Зиянды ақпарат деген түсінік пайда болды. Бұл санатқа жататын ақпаратты әлеуметтік желінің иесі бірден өшіруге міндетті. Онлайн орта күнделікті күйбең тіршілігімізбен біте қайнасып жатыр. Пайдасымен қатар зияны да бар. Түрлі мессенджерлерде балаларды қорқытып, зорлық көрсету жиіледі. Өз тілімен айтсақ, кибербуллинг көбейді. Сарапшылар жалған ақпарат, өшпенділік, әдепсіздік қоғам дамуына балта шабады дейді. Осылармен күресте мемлекеттік реттеу аса қажет. Сондықтан елімізде тиісті заң қабылданды. Мұндай заңнаманың қабылдануы қазіргі таңда өскелең ұрпақтың қандай да бір жаңағы ақпараттардың аясында дұрыс мәлімет алу және де теріс ағымдарға кетіп қалмауы немесе қандай да бір буллингке ұшырамау үшін жасалынып отырған мемлекет тарапынан жасалынып отырған дұрыс әрекеттер. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі онлайн платформалармен әріптестік орнату жұмыстарын ширатып келеді. ВКонтакте, Одноклассники, Mail.ru, LiveJournal, Facebook, Instagram, TikTok, Telegram мессенджері өкілдерімен келіссөздер жүргізілді. Олар халықаралық құқық талаптары мен Қазақстан заңдарын бұзатын контенттерді өшіру бойынша ұсыныстарды қолдап отыр. Мысалы, TikTok басшылығымен 13 жасқа дейінгі балаларға арналған ақпаратты бақылау тетіктері қарастырылып жатыр. Біздегі заңның тағы бір ұтымды тұсы онлайн платформаларды қазақ тілінде сөйлету. Қазір көптеген интерфейстерде ана тіліміз жоқ. Дегенмен жылдан жылға қазақ тіліндегі контент көлемі артып келеді. Ана тіліміздегі заманауи цифрлық технологияларды дамытуға қызығушылық танытып отырған пайдаланушылар да бар. Дарын Сағитов, Нұрсұлу Қасым, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.